Қош келдік оқырмандарым. Менің арнама, мені оқы. Каналыма лайк басып, тіркеліп отырайық. Бүгін біз шытырман оқиғаның соңғы бөліміне келіп жеттік. Бұл енді соңғы мәресінде өте қызық және жақсы, өте қызықты болады. Соңына дейін тыңдауларыңызды сұраймын. Тергеу изоляторына Мақсұтты әкелгенде оның көзі қанталап, ашудан жарылардай болып кірді. Мен өзімді таныстырып, жолдас Мақсұт сені Тоқтарова Жаңылай Алмасқызының өліміне тікелей күдікті деп танылып, қош келдік құрметті оқырмандарым. Менің арнама, мені оқы. Арнама лайк басып тіркеліп отырыңыздар. Бүгін біздер шытырман оқиғаның соңғы бөліміне, мәресіне жеттік. Ал кеттік. Бүгін соңғы бөлімі өте қызықты жерімен және өз мәресіне дейін жақсы соңына дейін оқып сіздерге тәмамдаймын осы әңгімемді. Тергеу изоляторына Мақсұтты әкелгенде оның көзі қанталап, ашудан жарыладай болып кірді. Мен өзімді таныстырып, жолдас Мақсұт сені Тоқтарова Жаңылай Алмасқызының өліміне тікелей күдікті деп танылып қамауға алындыңыз деп бар айғақты алдына тастап, қандай жазаға тартылатынын айттым. Мақсұт сөз айтпай тыңдады. Жолдасов, сіз бірнеше күн Тоқтарованы өлтірем деп үйдің шатырынан бақыладыңыз ба, дедім. Мақсұт негізі өте сұлу жігіт екен. Кең маңдайлы, әдемі қыр мұрынды, сұлу көзді, ұзынша орналасқан қиылған қасты, ат шақты ұзын мойынды жігіт. Мына келбеттен фоторобот жасау қиын болмағаны анық. Жай кезде не деген сұлу жігіт деп қарайтын адам тек тым ары қаласа бойлы. Ол ерні сәл қисайып күлгендей болды. Мен шатырда Жаңылайды өлтірем деп аңдымадым. Мен ана сұмырай ақ жігітті күттім. Неге? Соның көзін құртқым келген. Мен келсем, ол кетіп қалыпты. Баев, ақ жігітті неге құртқыңыз келген? Ол менің Жаңылайымды тартып алды. Жаңылай сіздікі болған емес. Болар еді, мен келсем Жаңылай сақинасын көрсетіп, тұрмысқа шығатынын айтты. Мен қызғанып кеттім. Жақуымды көтеріп алдым да төсекке апардым. Ол көнбей тырналап, тістелеп, тепкілеп бой бермеді. Иығымды қыршып алғанда қолым босап, ол төсектен ытқып балконға барып, орындыққа шығып алып, секіретінін айтты. Бетіме түкірді. Мен ыза болдым да оны бар күшімен кеудесінен итеріп жібергенімді білмей қалдым. Мен ашулы болдым. Ақжігіттің менен несі артық? Ол қайыршы қайдан ғана пайда болды? Мен Жаңылайды итермей барып сол күшіктің қынсылатып өлтіруім керек еді. Мен Жаңылайсыз енді өмір қалай сүремін деп жалынышты мүсәпір көзіме қарады. Өмір сүресің, жазаңды өтейсің. Сен шетел асып кетпекші болдың ғой. Сол Жаңылайдың әкесін Тоқтаров Алмасты боп салап, пәтерін сатқыздың. Ол бейшара қалай өмір сүреді деп ойламадың ба? Білесіз бе, ол Тоқтаров Алмаста қанішер. Білем, дедім ашулы дауыспен. Тергеуші мырза, сен мені ұстадың, енді соттат. Мен толық өз кінәмді мойындаймын, ал бауырым Азатты босат, деді зілді дауыспен. Азат өз қызметін асыра пайдаланып, бірі емес бірнеше істі шешуімізге кедергі жасаған үшін ол қатал жазаға тартылады. Жоқ, ол мен үшін осы іске барды, ол мен үшін Алмастан кек алмақ болды. Оның кінәсі жоқ, деді ышқына. Сен адам өлтірдің, жас қыздың өмірін қидың. Сен оған өкінбей бауырының сотталатынына ғана өкінесің бе? Мақсұт басын тік көтеріп кең тыныс алды да, маған бұйырмаған Жаңылай басқаға да. Жоқ, мен оған өкінбеймін. Ол менен жиіркенді, бетіме түкірді. Ол өз жазасын алды, деді көздері қанталап. Олай болса, сен де өз жазаңды аласың, дедім. Папканы жауып шығып кеттім. Алтын уақытымды мына отырған хайуанға кетіргім келмеді. Ол мойындап отырған маған істі сотқа беруге одан басқа кедергі жоқ.
куәгерлер бар, айғақтар бар. Осынша уақыт істеген жұмыстар тізбектеп жазулы болды. Іс осымен жабылады. Ертеңіне Азатпен де жолығып өз кінәсін толық алдына қойып бердім. Ол үндемей қағаздарға ұзақ қарап отырды да, мен де осылар барын қайдан білдің деп сұрақ қойды. Мен сен айтпақшы өте иісшіл тергеушімін. Балықтың басы сен екеніңді дегенде сезгем. Я нағыз иісшіл ит екенсің деп қарқылдап күліп алды да тез езуін жиып, Алмас не болды? Ол сотталады ма? Менің камерама түссе ғой деді тағы да қарқылдай күліп. Алмасқа неге кектендің? Ол адам емес. Ол інімді көп жыл қорлады. Інім ардайым оның жауыз екенін айтатын. Мен сол кезден оған тіс қайрадым. Қолтаңбасын алып қойғаным, қашан бір жаман іске тығып жіберем деп ойлағам. Оның шаш ДНК-сының да басқа да көптеген сараптамаларын жинастырып қойғам. Бір реті келгенде сол бар жерде бәрін қоса салам деп күтіп жүргем. Ол дәл түсті ғой, неге қаматпадың? Өзі қылмыс жасап қашты сенен. Сен таптың, соттатпадың ба? Жоқ, мен оның жалынғанын қаладым. Менің қандай істі жаба алатынымды көрсін, менен шошысын, айтқанымды істесін дедім. Мен оның бар байлығын барын тартып алғым келді. Қарамайсың ба, қызы өлсе де ол бейшара түрмеге түскенге қорқып жақ ашпады. Тіпті үйін сатып ақшасын толық беруге дайын болды. Қаншер қорқауы мен емес ол деп қарқылдап күлді. Басым істемей қалды, мен Мақсұт чемоданды алып кетті деп ойладым. Ол алып кетуі керек еді, ол басқа жерге жасыруы керек еді, ол неге ұмытты екен деп ойланып қалды. Ол біз сол чемоданды қарайды деп ойламаған болар. Мүмкін ол асығыс жүріп жай ғана ұмытып кетті. Мен ол айғақтар бар парақтарды әженің бекер үйіне жасырдым. Сендер оны таппасандар інім ұсталмас еді. Менің бықсығым шықпас еді. Ха, сен иісшіл иттен ондайды жасыру мүмкін емес шығар деп тағы күлді. Дұрыс айтасың. Мен бәрібір ол қағаздарды болмаса да Алмастың қатысы барын о бастан сезгем. Мен өз түйсігіме қатты сенемін. Сезгіш ит. Жетер, мені балағаттағаныңа да заңмен жауап беретініңді ұмытпа, дедім ашуланып. Азат қолдарын екі жаққа жайып, иығын басына көтеріп басын салбыратты. Бұл соңғы сұхбат, міне қағаз, міне қалам, не қай уақытта қалай жасадың, не себепті сондай жолға бардың, ағынан жарылып жазарсың деп ойлаймын. Өз істеген қылмыстық ісіңді өз мойнымен еш қарсылықсыз көтерерсің. Сенің қалған абыройың тек мойындау ғана. Олай жазбасаң айғақтармен онсыз да сотталасың. Білем, болды, қақсама деп парақты қаламды алды. Я Жаңылайдың қазасын қазамын деп бақандай бірнеше іс қоса ашылды. Ұзақ уақыт прокуратура тексеруі болып, бұл іс тез жабылмады. Қаскелең жақтан да шулап көп жұмыс жасадық. 6 айдан соң ғана үкім шығып, үшеуі де қатал режим колониясына ұзақ мерзімге қамалды. Роза апай Алмаспен ажырасып, пәтерін сатып, басқа қалаға көшіп кетті. Мақсұтты ұстау үшін пәтер өтірік сатылды. Делініп белгіленген ақша берілген еді. Ұзаққа созылған бұл істе жабылып, арқамнан жүк түсті. Бұл істен мен сатқындықты, жан адамға сенбей жалғыз қалғанның не екенін де сездім. Осы салада жұмыс жасап жүріп те қызметкерлер де өз жауын орынсыз кінә тағып соттатып жіберу мүмкін екенін де білдім. Азат Мақсұттың бүкіл қолтаңбасын жоқ қылып, кінәлі ақжығыт қылып соттатып жібергісі келді. Соны сәл дұрыс жасай алмады. Себебі экспертті дос жасады. Егер де барша жұмысты Азат жасаған болса, ол Мақсұттың бір айғағын көрсетпей, бәрін ақжігітке жабар еді. Ол пәтер ішіндегі Мақсұттың қолтаңба тері сілеке ДНК-сын жоқ қылып, мені көңіл бөлмейді деп ойлады. Мен ондайда жібере алмаймын, ол мені шатасады деп ойлапты. Ал ақжығыттың де шаш талшығы, Мақсұттың да шаш талшығы, екеуінің де қолтаңбалары қыз маңында болғанын мен ұмытпадым. Біз сұхбатымызда Азат маған, сені іс сотқа өтерде ашуланып шатыр астындағы адамды іздейік, ол кім, ол неге сол жерде болды? Неге ақжігіт сотталу керек, бұл дұрыс емес деп маған көмектейсіңдер деп бізбен ой бөліскенінде мен
эксперттер шатасқан болар. Мақсұттың шашқалдығы шатырдан табылған шығар деген ойларды айтып шатастырмақ болдым. Сен менен сұрамадың, екінші фоторобот жасатып басың істеп кетті. Сен жалғыз жүріп ақ бәрін шештің. Өле қалғыр Тамара Алексеевна. Сығалап тіміскілеп жүргенін қарашы, қақпасы бәрін көріпті, өле қалмай ма? Сондай тіміскіленген жандарды жек көрем, отырмай ма? Сығаламай сүмеңдемей тұмсығын көрінген тесікке тыққанын қарашы, өлтіру керек еді сол қақпасты. Ол болмаса Мақсұтты ешкім күдікті деп санамас еді. Мен жасаған өтірік фоторобот табылмас еді. Өліп қалғыр Тамара кемпір. Қап, оның үнін өшіруім керек еді, ойпырмай дірілдеп қалтырап талып жүріп бәрін көріпті. Мен тергеу арасында жүргенде түк көрмедім деп еді. Мен ол кемпірдің кейін бықситын білмей қалдым ғой. Арғы үйдегі шалдың дұрыс көрмегені қаскөйді танымайтынына сенімді болдым. Ал ана бір куәгерді де фотороботы да өтірік жасап шатастырдым. Тек мына өлім келгір Тамара бар ғой, селкілдеп, дірілдеп, қорқып, көзі аларып мені алдады да қап-қап. Ол қақпастың сосын есін жиып Мақсұтты суреттейтінін білсем, сен де қайдан ғана біздің бөлімшеге ауыстың? Жүрмедің бе басқа жерді тіміскілеп? Сен болмағанда бәрі басқаша болар еді. Тістеніп қап-қара болып. Біреуге өлім тілегенше өз жайыңды ойласаң етті. Қылтысыңды тоқтататын күш жоғарыдан келді. Сен өзіңді кіммін деп санадың? Мен тек себепкер қылып аштырды. Бәрін шешетін, көретін құдайым бар деген. Азат бетім тыржын еткізіп еденге түкірген. Мен одан ақыл кеңес сұрамай іс сотқа өтті деп кеткенде ол үндемей қалған болатын. Ол мені тіміскілейді деп ойламады. Жаңа жұмыс орын болғандықтан мен бұл ұжымда қандай тергеуші екенімді білмейді ғой. Тамара Алексеевна бұл істің ашылуына маңызды үлес қосты. Мақсұттың фотороботын салып беріп, істі оң жолға салды. Жаратушы өзі бұл істің ашылуын қалаған сияқты ғой. Мақсұттың фотороботы анықталмаса да, біраз уақыттан соң ол інінен шығып, емін-еркін түк болмағандай өмір сүре берер еді. Ол шетелге қашам деп ойламапты, ешкім көрмеді, ешкім білмейді деп өзіне сенімді болып, қызды құлатып шатыр арқылы 4-ші подъезден тез шығып кеткенін ешкім көрмеді. Көрген Атайдың фотороботын Азат жөндеп қойды деп сенімді болған. Азат та інісінің ұсталмайтынына сенімді болған. Алмасты қорқытқан, бопсалаған, сосын Мақсұт жасырынған үй сатылып, ақша қолға түскен соң жаңа өмір сүрмек болған. Жаңылайды Мақсұт өтірік сүйді, сүймеді, жай қызықты, ол сүюді білмейтін жан. Ол қаншер кейін тағы бір қызды өлтірмейтіне кім кепіл береді? Ол тағы талай қылмыс жасар еді. Азат інісін жақсы көрсе де, інісінің қаншер болғанына қалай жол берді екен? Оны да маған түсіну өте қиын. Оны сол уақытта інісін құтқарғаннан бұрын Алмастың сүмірейіп айтқанына көнгенін күштендірді. Ал мен болсам, Алмастың қорқау мінезінен жиіркендім. Осыншалық қорқау болып не сынас салған? Алмас қалған өмірін қалай өмір сүрмек болды екен? Соңғы болып үкім шығарған кезде Роза қатты қиналды. Есінен қайта-қайта айырылып, ақыр ауруханаға алып кетті. Ақжігітті де көрдім. Ол өте көңілсіз болғанмен қаншер жазаланғанына көңілі толы болғандай болып көрінді. Мұң толы жанарымен қасыма келіп, сізге дән ризамын. Егер сіз қаншерді таппасаңыз, мен сол бойы жаңылайсыз өмір сүргім келмей сотталып кете берер ме едім? Сосын өмір сүрмес пе едім? Өмір Алланың берген сыйы, ол үшін тіресу керек қой. Жаңылайсыз өмірімнің мәні жоқ. Бұл қиындықты көтерер күш сенде бар. Уақыт өте өмірдің мәні де сәні де келеді. Жаңылайдың сен бақытты өмір сүрсең ғана риза болады, дедім. Ал жігіт арқамнан қақты да ақырын басып сұғап кетті. Сот болған күні Алмастың әкесі, Мақсұттың анасы, әжесі де болды. Ата-ананың ең ауыр көтерер жүгі перзенттің қаншер болғаны шығар. Олар бастарын көтере алмай кетіп бара жатты. Алматыдан мен ұзақ жұмыс жасадым. Ең ауыр қиналып ашатын істерім осындай туысқан арасындағы жағдай. Кейде өз ара жасырып білдіртпей әбден жетер жеріне жетіп жүйкелері тозғанда қанды қылмыскер болып жатады.
Жылдар бойы кектеніп өш алады, сорланып жүріп айтпай аяғында өзіне қол салады. Қоғамда болатын қылмыстың жөні басқа, отбасында болатын қылмыстың жөні басқа ауыр істер. Әншейінде мен бермейтін ұсақ түйектер сол істі ашуға көмектеседі. Қылмыс адам қылмыскер болып тумайды, оған бір себеп міндетті түрде болады. Кей қылмыскерлер сол өмірінде алған азабын сырттағы жаннан алады. Ал кейбіреулер Азат сияқты жақыны үшін жазалайды. Олар науқас жандар деп ойлаймын. Мақсұт өзімшіл ерке екен айтпаса да түсінікті. Алмас та сондай еді. Отбасын құрмас бұрын сол ересек адамдар өз балаларының психикасынан өлгендері жөн-ау. Ересектер өз өмірлерін сүріп бақытқа бөленуі мүмкін, ал балаларының өз ойы пікірі бар ғой. Олар өздерінше өмір сүреді, олар төбелеседі, ұрысады, жанжалдасады, ақыры нағыз жау болады. Міне Алмас пен Мақсұттың өмірі солай еді. Ал Азат ол мүлдем басқа жан. Ол сирек кездесетін ақылды, сауатты, өте қу адам. Ол сұм қылмыскер. Нағыз өз басының пайдасы үшін ұрлыққа баратын. Ұрыдан да жаман адам. Ол адам өліміне жаны ашымайтын қанпезер. Бір емес бақандай екі қыз өлімі оның жүрегіне тимеді. Ол артист, өтірік, жылап сүмірейіп, бауыры үшін әрекет жасадым деп мөлегенмен ол өзі үшін сол іске барды. Ол өзі қандай мықты кәсіби шебер тыңшылар арасында ұстай білген арам адам. Өз қылмысын жасыра білген өте ұстамды мықты. Жай адам олай істей алмас еді. Мен одан егерде Алмас абайсызда жол апатын жасамаса, сен оған не жаза қолданар едің дегенімде маған бәрібір, тіпті өз қылмыс жасап соған артар едім. Мен соны ойлап таба алмай жүргем дегенде менің жаным түршікті. Азат адамнан да қорқу керек. Сонымен мен бұл лабиринттен жол тауып шықтым. Жай шыққам жоқ, дүркіретіп бірнеше ауданды қопарып, оңбағанды ұстап, анықтап бомбадай атылып шықтым. Қызметте жүріп қылмыскерді қызметкер екен анықтау күнделікті жай емес. Бұл деген өте қауіпті іс еді. Бұл дегеніміз ауыр соққы еді. Қайта ұзаққа бармай ашылды. Әңгімеміздің бүгін соңына тәмам келдік. Тыңдағандарыңыз үшін рахмет, құрметті менің оқырмандарым. Каналыма лайк басып, тіркеліп отырсаңыздар, сұрақтарыңыз болса, комментарияға жаза кетіңіздер. Құрметті оқырмандарым, келесі жаңа тақырыпта, жаңа әңгімеде, жаңа хикаяда